Ақтөбеде сүт өңдейтін цех өндіріс ауқымын кеңейтпек. Бұл кәсіпорын осыдан 3 жыл бұрын бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында ашылған болатын. Мұнда шығарылатын қаймақ пен айран қала тұрғындарының үлкен сұранысына ие. Ал заманауи қондырғы өнім көлемін екі есеге арттыруға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Жаңа агрегаттармен жабдықталған сүт өңдейтін цех жазға таман балмұздақ өндірісін қолға алуды жоспарлап отыр. Бүгінде мұнда қаймақ, айран және ірімшік шығарылады. Табиғи сүттен жасалған өнімдердің сапасы да жоғары, дейді өндірушілер. Планируем улучшить качество. Біз өнім сапасын жақсартып, оның түрлерін көбейтуге басымдық беріп отырмыз. Қазір тәулігіне 3 тонна өнім шығарамыз. Енді өнім көлемін екі есеге ұлғайтуды көздеп отырмыз. Цехты іске қосуға 84 миллион теңге жұмсалған. Мемлекеттік тұрғыда жасалған қолдаудың нәтижесінде мал фермасына су мен электр жарығы тегін тартылды. Бүгінде мұнда асыл тұқымды қырдың қызыл сиырын өсіру қолға алынған. Оның ішінде сауын сиырлар саны 110-ға жеткен. Өнімділігі жақсы, күніне 10-15 литрге шейін сүт береді. Былтыр 317 тонна сүт саудық осылардан. Сиыр басына шаққанда 2700 литрден жер талғамайды. Ассы суыққа шыдамды. Малды күтіп аптау үшін жем шөп қоры да қажет. Сондықтан биыл 300 гектар жерге судан күшөбі отырғызылған. Шаруа мал азығы құнарлы болу үшін егістік алқаптарын суаратын агрегат алыпты. Нұргүл Қонақбаева, Айбек Даутов, Ақтөбеден.